Бүгін сіздерге жасанды кірпік жалғар кезінде осы кеңестерді назардан тыс қалдырмаңыз дегім келеді. Менің каналыма тіркеліп, лайк басып, мені қолдап кетіңіз. Жасанды кірпік жалғау қазіргі таңның трендтерінің бірі. Айналаңызға қарасаңыз, екі қыздың бірінің ұзын кірпіктерін байқайсыз. Алайда сұлулық үшін жасалған бұл қыздар қауымына тигізер зияны да бар. Жасанды кірпік жапсырудың бір пайдасы бұл күн сайын боянып жатпайсыз. Олай болса, осы кеңестерді есіңізде сақтай жүріңіз. Жасанды кірпік қабақтың терісіне айтарлықтай зиян келтіреді. Егер кірпік жалғайтын маманның желімі сапасыз болса, терінің қабынуы және бөрітуі мүмкін. Мұның алдын алу үшін кірпікті жалғамай тұрып, маманның қандай құралдар пайдаланатын зерттеп алу керек. Олардың сапасы өте жоғары болуы маңызды. Кірпік жалғайтын мамандардың тым арзан ұсыныстарынан бас тартқан жөн. Табиғи кірпігіңіздің түсуі қалыпты жағдай. Ол да басымыздағы шаш сияқты уақытымен жаңарып отырады. Орта есеп бойынша табиғи кірпіктің мерзімі 200 күн. Одан кейін орнына жаңа кірпік өседі. Ал жасанды кірпік жалғайтын кезде олардың мерзімі қысқара береді. Әсіресе көлемді кірпік жапсырғанда табиғилары тез шаршайды. Жасанды кірпіктен өзіңіздің кірпіктеріңіздің зақымданатыны айдан анық. Ол әсіресе маманның сауатсыздығынан немесе кірпікті өзіңіз алып тастайтын болсаңыз еселене түседі. Сол себепті жасанды кірпікті жалғау кезде, оны алу кезінде өзінің маманына жүгінгеніңіз дұрыс.